Орман өртіне байланысты Хайфанның ондаған мың тұрғыны қауіпсіз аумаққа көшірілді. Шекарасыз дәрігерлер босқындарды құтқару үшін кемелерді көбейту қажет. Цунами қаупі сейілді. Барыстың дебюті. Израильде бір апта бойы жалғасып келе жатқан өрттен Хайфа қаласының 132 тұрғыны жапа шекті. Олардың басым көбі түтінге уланып қалған. Қазір тілсіз жау Латруна ауданына жетіп, Натаф қаласына қауіп төндіріп тұр. Қызыл жалынды сөндіруге бірнеше мемлекет көмек қолын созып, ұшақтар мен өртті сөндіруге атсалысып жатыр. Біз өрттің қызған ауданында тұрамыз. Не болуы мүмкін екендігін білмейміз. Қатты жел өртті басқа аудандарға да таратуы мүмкін. Біздің үйімізге қарсы кейбір нысандар күл талқан болды. Әзірге тек күту ғана қалып отыр. Кейбір жергілікті тұрғындар өздерінің баспаналарының өздері өрттен ауыздықтағалы келді. Көпшілігі бұл жерге шығын көзін есептеу үшін оралуда. Менің анамның үйі толықтай өртеніп кетті. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде қабырға жарылған. Оны қирату керек енді. Менің анам бұл жерде өмір бойы тұрған. Біз бұл жерде 35 жыл өмір сүрдік. Тілсіз жау Хайфада басталып, басқа аудандарға жалғасты. Израиль басшылығы бұл қасақана жасалған деп отыр. Премьер-министр бұл қасақана жасалған теракт деп пайымдайды. Бірнеше адам тұтқынға алынды. Бұл өртті біреу тұтатқан, қай жақпен қарасақта бұл лаңкестік әрекетте бағалап отырмыз. Бұл істі жасаған адам қатты қатаң жазасын алуы керек. Естеріңізге сала кетейік, аптаның басында Израильдің бірнеше ауданында орман өртеніп, Хайфа, Хадера қалаларында төтенше жағдай орнаған. Жергілікті билік кей аудандардан мыңдаған тұрғынды қауіпсіз жерге көшірді. Өртті қасақана қойды деген күдікпен 16 адам тұтқындалды. Премьер-министр Бенямин Нетаньяху мұндай әрекет лаңкестік деп бағаланатындығын ескертті. Италияның Сицилия аралындағы Катания порты. Бұл жерге теңізде құтқарылған кезекті мигранттар тобы әкелінді. Олардың саны бұл жолы 641 адам. Италиялық жағалау күзеті оларды Ливия жағалауынан 30 теңіз шақырым қашықтықта тозығы жеткен ағаш қайықтардан өлім аузынан құтқарған. Адамдарға шекарасыз дәрігерлер ұйымы көмектесуде. Бұл жерде адамдардың легі Нигериядан 146 әйел адам және де олардың дені кәмелет жасқа толмағандар, сондай-ақ кеме бортында бір топ пәкістандық босқында бар. Олардың кейбіреулері Ливияда жарақат алған. Олардың ішінде бір әйел адам қант диабетімен ауырады екен. Оған қазіргі таңда дәрі тамызғышпен көмек көрсетілуде. Сондай-ақ шекарасыз дәрігерлер ұйымы жергілікті билікті босқындарды құтқаруда тездеп амалдар қолдануға шақырады. Себебі жақын арада қыс мезгілі басталады, күн суыта бастайды. Ал салқын түсімен керісінше босқындар легі көбейеді. Дегенмен де құтқарушы кемелер саны керісінше азаюда. Біз 90 айының ортасынан бастап ақпан айының аяғына дейін үкіметтік емес ұйымдардың құтқарушы кемелері теңізге шығуларын тоқтатты деп қорқып отырмыз. Тек біздің жалғыз ғана ұйымымыздың кемесі көмектеспек. Бұл дегеніңіз өте аз, сондықтан да біз биліктен ресми түрде көмек ұйымдастыруды сұрап отырмыз. Ағымдағы жылы Африка мен Азия елдерінен шыққан мигранттар Европаға ағаш кемелермен және шағын қайықтармен аттанған. Қазір құтқарылған 600 босқын Италияның Катания кемежайына жеткізілді. Айта кетейік, жыл басынан бері Италияға жерорта теңіз арқылы 168 мың мигрант өтіп, 4 мыңнан астамы жолда қаза тапқан. Сальвадор жағалауында 7.2 балдық жер сілкінісі болды. Жойқын зілзаладан кейін Сальвадор мен Никарагуада цунами туралы дабыл қағылып, кейін бұл қауіп сейілді. Жерасты дүмпулері Сальвадор жағалауынан 153 шақырым аумақта тіркелді. Әзірге біз ешқандай жапа шегу туралы ақпарат келіп түскен жоқ, дегенмен де біз тексеріс амалдарын жалғастырудамыз. Тыныштық сақтаңыздар. Ресми орындардың хабарлауынша зілзала салдарынан қирандылар мен зардап шеккендер болған жоқ, бірақ құзырлы органдар тұрғындарды теңізге шықпауға шақырады. Осының алдында Никарагуа билігі Отто тропикалық дауылына байланысты төтенше жағдай тәртібін жариялап, 10 мыңнан астам тұрғынды қауіпсіз аймаққа шығу көшірген болатын. Жер сілкінісінен соң сағат 12:43 елді мекенді құтқару жасағы осы жерде болды. Олар барлығын жіті тексеріп шықты. Шын мәнінде барлығы тыныш. Суда тыныштық сақтауда. Цунами байқалмайды. Туристік қызметтер өз жұмыстарын жалғастыруда. Жергілікті тұрғындар қорқыныштарын басып, бір терең демалып қалды. Дегенмен де сақтықта қорлық жоқ. Билік алдын ала ескертулерін ендігі кезекте жоққа шығаруда. Қауіптілік сейілді. Толқынның биіктігі бақылауда ұстап отырмыз. Әзірге ешқандай өзгеріс байқалмайды. Дегенмен де сақтанып отырмыз.
Десекте Никарагуа басшылығы мемлекетте төтенше жағдай жариялады, себебі ол жерде отто қатты дауылы бейсенбі күні бастау алды. Бұл қатты дауыл сондай-ақ Сальвадор мен Коста-Рикаға да залал келтірді. Су басу қаупі де бар. Коста-Рикада жағалауда тұратын бірнеше мың адам өз үйлерін тастап қауіпсіз жерге көшірілді. Чикаго маңында орналасқан Брукфилд қалашығындағы жануарлар бағында дебют. Қарсы алыңыз Тимур. Бұл 4 айлық ер шығыс барысының баласы, алғаш рет адамдар алдында өнер көрсетуде. Кішкентай балақай анасының қимылдарын қайталауда. Тимур 22 шілдеде дүниеге келген. Осы уақытқа дейін ол өзінің анасы Лизамен бірге адам көзінен алшақ жерде болған. Қазіргі уақытта ол 9 келі. Қарап тұрсақ, адам көзі оны ұялтар емес. Жабайы табиғатта бұл аңдар негізінен түнде ғана мекен етеді. Аң аулауға қараңғы түсе бастаған кезде ғана шығады екен. Қиыр шығыстық немесе амур барыстары бүгінгі таңда азайып барады. Жабайы табиғатта олардың небары 70-і қалған. Әсіресе олар Уссурлық аймақта, Қытайдың солтүстік шығысында және Кореяда мекен етеді. 55-ке жуығы Ресей аймағында мекендейді. Ғалымдар әр барысты жеке-жеке таниды. Себебі олар бір-біріне ұқсамайды. Табиғатта бұлаңдар небары 10-15 жыл өмір сүреді екен. Ал жануарлар бағында 20 жылға дейін өмір сүре алады.